Ресейде 5-ші халықаралық әскери ойындарының ашылуы өтті. Шара танк биатлонынан басталды. Сайыс Мәскеу облысындағы Алабино полигонында өтіп жатыр. Жалпы осы әскери ойындар 10 мемлекеттің аумағындағы 21 сынақ алаңында ұйымдастырылады. Бағдарлама бойынша 32 байқау өтуі тиіс. Қазақстан әдеттегідей ең белсенді 5 елдің қатарында. Биыл біздің әскерлер сайыстың 16 түрінен жарысқа түседі. Толығырақ келесі материалымызда. Әскери ойындар биылды әдеттегідей бірнеше елдің аумағында өтеді. Олардың қатарында Қытай, Үндістан, Иран бар. Ал сайыстарда 200-ден астам құрама бақ сынайды. Халықаралық әскери ойындар басталды. Екі аптаның ішінде 39 мемлекеттің ең озық әскерилер сайысатын болады. Мұндай шараға қатысу жауапкершілігі мол іс. Ал жеңіске жету құрмет. Қазақстандық әскерилер Армения, Беларусь, Әзербайжандағы ойындарға қатысып жатыр. Үндістанда біздің барлаушылар сайысса, Қытайда қару жасаушылар, ал Өзбекстанда әскери дәрігерлер сынға түседі. Қазақстанда да жарыс өтеді. Қазақстанда 3 байқау өтеді. Оған 12 елден 19 команда қатысады. Қазақстандықтардың қолдау үшін алғысымызды айтамыз. Қазір Мәскеудегі Алабино полигонында танк биатлоны өтіп жатыр. Бұл командалар саны бойынша ең үлкен сайыс. Біз өзіміздің күшімізбен енді осы жарыста жүлделі орындар алуға тырысамыз. Ал көрермендердің ең ұнататын байқауы жорықтағы ас үйі. Себебі мұнда әр елдің асханасынан дәм татуға болады. Қазақстандықтар да мол дастархан жайды. Ең бірінші біздің ағамыздан беш бармақтан жасап жүрсін. Өзіміздің беш бармақтан. Сосын қуырдақ жасадық. Сірне, көптал и бауырсақ, және бауырсақ пісірдік. Хорошо, все. Вкусно. Біз жаңа ғана дәмін татып жатқанбыз. Керемет, өте дәмді. Рахмет сіздерге. Биыл әскери ойындарында алғаш рет парсы шығанағында сүңгуірлер жарысы және Монголияда атты жасақтар сайысы өтеді. Шара тамыздың 17-сі күні аяқталады. Аслан Қаженов, Дана Нұржан, Александр Любителев, Хабар 24, Ресей.